Өзгеде мәселелерге келсек, Алматының Наурызбай аудандағы Ақжар ықшам ауданының тұрғындары 10 жылдан бері ауызсудың азабын тартып келген еді. Енді бар қиындық артта қалды. Жаңа сорғы станциясы арқылы ықшам ауданның 70% таза ауызсумен қамтылды. Бүгін қала әкімі Ерболат Досаев Наурызбай аудандағы бірқатар нысандарды аралап, жұмыс барысымен танысты. Толығырақ тілші бейнематериалында. Наурызбай ауданындағы нөмір 200-ші мектеп гимназия 2018 жылы қолданысқа берілген. Мұнда қазір 2200 бала білім алуда. Жазғы демалыс уақытында мектептің кітапханасы қайта жөндеуден өтіп, заманауи үлгіде жасақталды. Енді оқушылар жайлы ортада кітап оқып, қосымша білімдерін жетілдіре алады. Білім ордасы жаңа оқу жылына сақадай сай дайын. Мектепте ерекше білімді қажет ететін орталық бар, және ол оқушылармен психолог, логопед, дефектолог және тьютерлар жұмыс жасайды. Ол оқушылардың жалпы жүріп тұруына лифті мектепте бар. Оқушылар, яғни 2-3 қабатқа лифтімен де жүре алады. Қала аумағына қосылған Наурызбай ауданында инфрақұрылымдық мәселелер кезең-кезеңімен шешімін тауып келеді. Жақында бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі аясында су сорғы станциясы іске қосылып, Ақжар шағын ауданындағы 3600-ге жуық жеке тұрғын үй, сондай-ақ көпқабатты тұрғын үйлер мен білім беру мекемелерінің ғимараттары ауыз суға қол жеткізді. Қазіргі уақытта ірі жобалардың құрылысы жүріп жатыр. Бұл Наурызбай ауданының 70 мыңнан астам халқын қамтитын Ақсай сүзгі станциясы мен Қарғала сүзгі станциясы. Бірінші жоба 2025 жылдың аяғында қолданысқа беріледі, ал Қарғала сүзгі станциясының құрылысы биылғы жылдың соңында аяқталады. Тіршілік нәріне қолы жеткен ақжарлықтардың қуанышында шек жоқ. Жақында бюджетке қатысу жобасы аясында бос жатқан жерге балалар алаңы жасалды. Жалпы осы бағдарлама бойынша Наурызбай ауданында 67 қоғамдық орын абаттандырылады. Гүлжан Көленқызы, Нарымбаев, хабар, Алматыдан.